Хозяин қоямыз да, біздің жерде болсын кіреміз. Бала, мен ойлаппын, неме жазады деп. Ол негізі ауыл екен. Енді бұл тұсында мына жерге кірсеңіздер, мына жерде төбесіне қарасаңыздар, Марко Кира дегеннің астында, міне, позволить дегеннің астында ит 36 деген болады. Соны мына жерге жазамын. Соны сіздер айтыңыздар, сіздер айтасыздар да, мен соны жазамын. Айтыңыздар. Міне, достар, шықтық. Ал енді осы жерге, міне, осы екі қолдың суретіне «Создать группа» деген, «Создать группа». Күте тұрайық. Достар, менікі айып етпеңіздер, бірақ менікі кірмей жатыр. Әлі кірмей жатыр. Жарты сағат болды кірмегеніне. Әлі кірмей жатыр. Сосын екінші ойынды күтсеңіздер, күтсеңіздер.